Narkoz Üniversitesi ең талантты, ең білімді мектеп бітірушілер арасында арнайы олимпиада ұйымдастырып, жеңімпаздарға 105 тегін грант ұсынды. Білімді мамандар мен танымал сарапшылар талапкерлердің білімін бағалап, жеңімпаздарды анықтайды. Narkoz Üniversitesi ұйымдастырған білім сайысының алғашқы кезеңі бір мезгілде 6 қалада өтті. Шымкент, Қызылорда, Тараз, Семей, Атырау және Павлодар қалаларының ең талантты 3000-нан астам мектеп бітірушісі бақ сынады. Теңдессіз саналатын 105 гранттың 50-ін Верный Капитал компаниялар тобы бөлсе, 50 грантты Фортебанк акционерлік қоғамы тағайындаған. Ал 5 грантты кәсіпкер меценат Болат Өтемұрат болашақ кәсіпкерлер үшін дайындаған. Үздік оқу орнында сапалы білім алғысы келген жастар бәсекенің зор екенін айтады. Бұрыннан естіп жүрміз жақсы сөздер осы Narkoz туралы. Және бағана аралап шықтым, өзімде көз жеткіздім. Бұрыннан бері түскім келеді, және де олимпиада туралы естіп қуанып қалдым. Бүгін келдім, өтем деп ойлаймын. Бұл вузда мен таңдаған мамандық бойынша жақсы оқытады деп естігенмін. Көптеген маған бұл таңдаған мамандық бойынша рекомендация бар айтылды. Сол себеп таңдап отырмын қазіргі уақытта. Алматы қаласы мен облысында өтіп жатқан білім сайысының бірінші кезеңіне қатысушылар өте көп. Narkoz Challenge олимпиадасының алғашқы сатысында талапкерлер логикалық байқау мен зияткерлік сыннан өтеді. Екінші кезеңде емтиханды видео есте түрінде тапсырады. Ал қорытынды кезеңде бірыңғай ұлттық тестілеу нәтижесі есепке алынады. Оқу орнының басшысы биыл алғаш рет ұйымдастырылған олимпиадаға 6000-нан астам үміткер қатысады деп жоспарлайды. У нас было более 3000. Қызығушылық танытқан үміткерлер өте көп. Себебі 105 гранттың кейбірінің құны 80 мың ақш долларына тең. Тегін оқумен қоса жыл сайын жаз мезгілінде шетелдің үздік оқу орындарына барып білім алып қайталады. Бұл шәкіртақыларды Қазақстанның болашақ бизнес көшбасшылары деп атап отырмыз. Олимпиаданың бірінші туры әлі 2 күнге жалғасады. Сондықтан Narkoz Challenge олимпиадасына қатысып, 105 гранттың бірін жеңіп алғысы келген талапкерлерде әлі де мүмкіндік бар. Ал олимпиаданың қорытындысы мамырдың 15-інде университет сайтында жарияланбақ. Жарас Ниязбек, Ринат Фазылбаев, Информбюро 31-арна, Алматы.